Дайк. Я кадрли көрмен ел азаматтарының әлемдік жоғары оқу орындарында ілімін жетілдіріп, түрлі компанияларда кәсібилігін шыңдауға жасалған мүмкіндіктер, арнайы бағдарламаларда егемендіктің арқасы. Иә, арасында қанша қазақстандық бүгінде шегара асып, озық елдерде білім алып жатыр. Солардың бірі ақштағы Нью-Йорк фильм академиясында тәжірибе алмасып жүрген өзіміздің әріптесіміз Арай Кенжина. Дәл қазір Арай бізбен Skype арқылы тікелей байланысқа шығып, мерекемен құттықтауға әзір. Иә, Америкада қазір кешкі сағат 7:30, сонда да әріптесіміз бүгінгі мерекемен құттықтамақшы. Ендіше қосайық. Арай, қайырлы таң. Арғы жағы мұхиттың бергі жағы. Қалың қалай Арай. Мереке құтты болсын. Рахмет, әріптестер, қайырлы таң. Біз өздеріңізді мынадай бір Мінекей. Айгүл Тайм Сквер алаңында тұрып, иә, құттықтамақшы. Арай. Бәрін түсінеміз. Бізді естіп тұрсыз ба, Арай? Республика күні құтты болсын, менде тақпақ бар. Айта ғой, камераға. Айта ғой. Оттан бәрінен биік екен. Мен сені мәңгілікке сүйіп өтемін. Ой, тамаша. Батыр, жарайсың, тамаша. Қараңыздаршы, ертең сабақ десе де елге, жерге қызмет етем. Республика күнімен құттықтаймын деп, міне Times Square-де жүр. Енді көрпені өзіме тартпай, өзге де білім алып жүр. Қазір бізде дедлайн, иә, барлығымыз соңғы тапсырмаларымызды тапсырып жатырмыз. Десе де осы жерге келіп, елге, жерге деген жылы лебізін ұстайын деген әріптестеріме, достарыма сөз кезегін ұсынамын. Ендіше мархабат. Қайырлы таң, қазақ елі, баршаңызды республика күнімен құттықтаймын. Менің есім Разия Дұрысбаева, Қазақстан телерадио корпорациясының қызметкерімін. Болашақ бағдарламасымен осы Нью-Йоркта білім алуға, білімімізді жеттіруге, тәжірибемізбен бөлісуге сол үшін болашақ бағдарламасымен келіп отырмын. Арай екеуміз бір бағдарламада ықылас бар, бір академияда оқып жатырмыз. Енді осы елімізге деген сағынышымыз күннен күнге көбейіп бара жатыр. Аман болсын еліміз, аспанымыз әрқашанда ашық болсын. Қайырлы таң, қазақ елі. Шыны керек, Америка елінде, Нью-Йорктың төрінде жүрсек те, Алматының бөктерін сағынған жайымыз бар. Дәл қазіргі сәтте мінекей қазақ ағайындармен жиналып, Қазақстандағы барша отандастарымызды республика күнімен құттықтағымыз келеді. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, бейбіт күндеріміз мәңгі бола берсін. Менің есімім Ықылас Тұрсынбек, Нью-Йорк фильм академиясында фильммейкинг саласында оқып жатқан жайым бар. Құдай қаласа, елге барып жақында керемет фильмдер түсіреміз. Рахмет. Бұйырса, амандықта күтеміз. Сәлем, Қазақстан. Менің есімім Аида Мақажан. Республика күні құтты болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Америкаға жұмыс бойынша келіп қалған жайымыз бар. Тек қана алға дем Қазақстанға, барлығына сәлем туған туыстарға. Республика күні құтты болсын, еліміз аман, тыныш заман болсын. Ой, айтқандарыңыз есім, көп рахмет. Енді елден жырақтаған сайын сағынышта өзейді ғой. Ықылас, жылы лебіз осындай. Енді техникалық ақау. Арай, енді Нью-Йорктың төрінде көк туымызды көкте желбіретіп бір ән шырқамадық ба? Иә. Шырқай, қандай ән бар? Енді елден жырақ жүрген сіздер ғой. Қандай сағынышты қандай әнмен жеткізесіз? Жасыл жайлау. Кеттік ендеше. Көк көлемде көп аулаймын. Көп көлем. Маңдайыңнан сыйпап өткен самалды, қазағымның алақаны деп білем. Қайда жүрсің адам екен. Әріптестер, уақыт бөліп, бізбен байланысқа шыққандарыңызға мыңда бір рахмет. Біз өздерімізді сағындық. Амандықта, жақсылықта қауышайық. Республика күні.
Құтты болсын! Рахмет! Әріптестер, көп-көп рахмет. Біз де Америкаға, Нью-Йоркқа жалынды сәлем жолдаймыз. Енді алған білімдеріңізді елге оралып, ел игілігіне жаратасыздар деген нық сенімдеміз. Yeah, бұл да тәуелсіздіктің жемісі, егемендігіміздің бір белгісі. Жастарымыз болашақ бағдарламасы мен шетелде әлемде білім алып жатыр. Міне өздеріңіз көрдіңіздер, және ілім жиям, білім алам, көкжиегімді кеңейтем, зейінімді ұлғайтам деген жастарға біздің ұлттық арнада әркез қолдау білдіреді. Міне әріптестеріміз оның бір дәлелі.